Наша общая задача – воплотить в жизнь концепцию слышащего государства, которое оперативно и эффективно реагирует на все конструктивные запросы граждан. Оныншы, азаматтардың мемлекетті басқару ісіне қатысуы, біз халық үніне құлақ асатын мемлекет құруды қолға алдық. Халық үніне құлақ асатын мемлекет – бұл шын мәнісінде әділетті мемлекет құру тұжырымдамасы. Азаматтардың мәселелерін тыңдап, көріп қана қою жеткіліксіз. Ең бастысы – дұрыс және әділ шешім шығару қажет. Четвертый вопрос. Совершенствование региональной политики. Главный принцип слышащего государства – госаппарат должен работать в интересах граждан. Алдымызда парламенттің рөлін күшейту міндеті тұр. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын табысты жүзеге асыруға жол ашады. Біз болашақта қандай ел болатынымызды нақты білеміз. Жаңа Қазақстанды азаматтық қоғамы қалыптасқан тиімді мемлекетке айналдырамыз. Әрбір азаматтың конституциялық құқығы мүлтіксіз сақталуын қамтамасыз етеміз. Біздің мұратымыз жаңа Қазақстанды құру. Курс на построение нового Казахстана направлен на изменение парадигмы развития страны. Впереди строительство нового Казахстана. И вместе с вами, с молодежью, мы обязательно построим эту новую страну. Новый Казахстан, вторую республику. Довольно часто наши граждане задаются вопросом, что такое Новый Казахстан. Думаю, можно ответить на этот вопрос коротко и емко. Новый Казахстан – это, по сути, справедливый Казахстан. Жаңа Казахстанның ең басты байлығы – халық. Ал ең негізгі мақсаты – азаматтардың бақыты өмір сүруін қамтамасыз ету. Әрбір азаматымыз саяси өзгерістер мен экономикалық өсімнің жемісін көруі қажет. Вместе мы построим Новый Казахстан. Жаңа Казахстанды бәріміз бірге өркендетейік, ағайын.